саған ұл қыздарын. Таулары биік айбынды, көлдері мөлдір айдынды. Ұл қыздары көркем майгүлі баянның, ұлдары көпке әйгілі. Баян ауыл туған елім, тұнып тұрған шежіре. Сен дегенде жүрегімде елжірер, сен дегенде шабытымда оянып, көңілімде керемет бір күйгенер. Сыр тарихын мұңға толы жұмбақ болып жатыр ма? Қанша дастан жатыр сөйлеп, қатпар тастың астында. Талай дүлдүл саған келіп басын иіп тәу етіп, бұлағымның суын ішіп сезім сырын ашты ма? Тоқтар, ол жас, әбіштер кеп, ішкі мұң басты ма? Бар құпия аңыздарын дастан болып өріліп, Жүсіпбек пен Сұлтан Махмұт жырларында қалды ма? Далба тауын талай кезген тау баласы қаныш кеп, туған жердің кем байлығын сызбасына салды ма? Естігенде таң қалдырып жарылғаптың дауысы, ән құйылып көмекейден әуен болып ақты ма? Жаяу мұса, ақ сисасы, бұл үні майраның, Ақбеттаудың аясында жаңғырық боп қалды ма? Табиғаттың таңға жайып, таулы тасты келбетін, қазағымның ұлттық болмыс салт дәстүрін кестесін, Шәкен, Жұмат, режиссерлер, Кәукен сынды актерлер әсем сомдап шеберлікпен киносына қосты ма? Баян ауыл ғасыр жолын, айдың көлдер айнасын, зейін дихан әбіл қаламына тартты ма? Қалижан мен Қалмұқандай асқаралы асылдар әдебиеттің майданына перде қылып тақты ма? Сенде жатыр саңлақтардың салалы жол тізбегі, Шоншорман мен Торайғырлар мәшһүр айтқан сөздері. Сенде жатыр тарих беті, тұңғиық боп кешегі, желмая мен желді ескен асан қайғы іздері. Сенде жатыр тарих болып, хан Сұлтан би рубасы, халқы үшін сөзін еккен бұқар бабам жырғып төккен баталы сөз тармаға. Азат етіп қалмақтардан нысанаға жан байлап, ту көтерген ол жыва ер, Жасыбайда қас батыр. Сабындыға Абылай кеп, басын қосқан 300-дің сөз алысып, бітімге кеп, бетін бұрған жоңғардың. Биік бұлақ таудан ағып, табиғатқа тіл біткен, Ақбеттауы басын иіп көк аспанмен тілдескен. Сұлу өңір мұңын шертіп, сырақтарып тілдескен, қарағай мен ақ қайыны құрбылардай кеңескен. Ақбетімнің шатқалшығы небір аңыз өткерген, ұлылардың басқан ізі ақ көрпедей төселген. Ауасының иісі бал, таутасының иесі бар, Тәңір өзі нұрын берген, туған жердің киесі бар. Ай, бәрекелді.